Қайырлы таң, Күлі бойын Алматы бағдарламасының тұрақты көрермендері. Бүгін бас сауға айдарынан сіздерге бұзақылардан қалай қорғану керектігін тағы да бір екі тәсілін көрсетеміз. Ендеше арнамыздан ауыспай бізбен бірге болыңыздар. Көбінесе әйел азаматшалар көшеде келе жатқан кезде қолындағы сөмкесін, портфелін, рюкзагын көбіне бұлай ұстап келе жатады негізінде. Сол кезде бұзақыларға бұны қолдан жұлып алып кету оңтайлы болады. Ендеше осыны бұзақыларға қолындағы сөмкені бермеуге қандай амалдар бар, тәсілдері? Ендеше қазір сіздерге соны көрсететін боламыз. Бұндай жағдай негізі көбінесе әйел азаматшалардың өмірінде көп кездеседі. Сондықтан сумканың мына жеріндегі ұстағысына емес, мына енді иығыңызға салатын бүкіл сумкаларда салатын заты болады. Сол заттан бүйтіп салып, одан кейін көшеде келе жатқан кезде өзіңіз қауіпсіз болу үшін мына жерінен ұстап жүріңіздер. Сол кезде сіздің сумкаңызды ешкімге бермейсіз.